бисмиллахиррахманиррахим. Аға, мында комментарийді оқысаң жазып жатыр, бұл кісіні сөйлету керек, 15-10 минут Айболатов кішірейтіп жатсын, уақытты неге кішірейтіп жатсын деген әңгімелер айтып жатыр да. Бірақ мен анализ жасап келе жатырмын да, аға, мен сіздің қасыңызда отырғанда тыңдаймын, жаңағы үйге барып монтировать еткенде тыңдаймын. Сосын уақыт жоқ қой, оны бір 30 минут тыңдап отыратын оның уақыт керек та. Мысалы, мен машинада келе жатып қосып қоямын, бір 15-20 минут бір пробкада тұрғанда тыңдап аламын да. Сонымен анализ жасаймын да, бұл видео Ерланмен де ақылдастым, 10-20 минут болған дұрыс деп ойлаймыз да. Өйткені сол уақытта тыңдауға адамға ыңғайлы. Негізі сіздің сөзіңіз, аға, бір тыңдап қоймау керек, бір екі рет тыңдау керек та. Егер де 40 минуттан 30 минуттан болса, оны тыңдау, қайта-қайта тыңдау қиындау болып кетеді. Әрине, ауылда отырған, жайбарақат отырған адамдарға ыңғайлы, бірақ қаланың ішінде бір 10-20 минуттың көлемінде болу керек деп келдік. Енді мынау мынандай жағдайда бұны әр нәрсенің өзі болды рухани азық қой, сөздің өзі рухани азық. Кейде мен мына құдам бар өзі академик кісі ғой, сол екеуміз кездескен кезде қаншама жылдар өтіп кітап жазып жатыр, соған маған айтады да, құда дейді, сіз бір ақ тақырыпты айтыңызшы деп, бір қысқа ғана айтты. Неге десем, ауырам дейді мен осыдан кейін дейді да. Ана көп айтып кетесіз да, сосын мен ауырам дейді. Мен сосын ойладым, иә, қорту керек та, қорта алмай қалам дейді да, ауырам дейді. Сосын мен сосын кейін ойладым, бұл не? Сонда адам анау өз ішіндегі тұрған ақпаратты біз керекті, керек еместі жинай береміз, ананы да білгіміз келеді, мынаны да білгіміз келеді, оқымайтынымыз жоқ, күнде өкті мына көгілдір терезеден көріп жатырмыз, соның бәрін жинай береміз ғой. Оның бәрі қалып қояды. Бізде онда оның бәрін шығарып тастайтын, оны ұнатын біз түс көру, ол тазалық, мына намаз соған арналу керек қой. Бізде ондай жоқ. Кейде тіптен анау іштегілердің бәрі ол артық нәрсені шығарылмаған кезде, зиратқа барған кезде шығарып тастайды. Зиратқа барған кезде жұрттың бәрі көзі жеңілдеп қалады да. Бойым жеңілдеп қалды. Ол неге? Сол мына рухани азық, қорытылмаған азықтарды керек-керегін болсын ана шығарып тастайды. Міне зиратқа барғанда осындай не болады. Осы мына қамшымен де сондай, оны тіптен қатып қалған нәрселерін жібітіп шығарып тастайды. Осындай жағдайда қазір халықта әлі міне жаңа айтып кетті ғой, үш жүрек деп. Үш жүрек енді ол не? Мына есту қабілеті, ол Құранмен байланыс, Алла тағалатың. Бұл үлкен нәрсе ғой, есту, үнді есту, үн арқылы. Сол есту қабілеті халқына мына қатын қағыс естиді дейді. Сосын мына көбіміз етек басты болып кеткен, жалаң босқан жерінен кейін ана үнге шында көбісі жүректе қарсылық оянып кетеді. Ана көп тыңдай берсе. Бұны мен байқағаным, міне Байжанов Лесбек деген жігіт бар, осы шежірен жазып жатыр, өзі былай жазушы жігіт қой, енді Шымкентте үлкен жастағы. Сол кісімен ата жолын жазбасын кезінде салдым. Мен ешкім оқылмайды дұрыс, сен енді осыны көріңізші зерттеп деп. Сосын айтады, енді бір күні айтады, мен дейді осыны қасымызда дейді небір мына сопылықта тарихатта жүрген жігіттер бар, соған оқып берін дейді. Әдеп кезде қарасаң көзі жанып отырады да, шамалдан кейін есіне ұйықтай бастайды дейді да. Негізі оны қысқарту керек, болмайды екен дейді да. Сол кезде сосын мен ойладым, мына дұрысын. Қазір ата жолының жазбаларын оқылмай жатқаны, оны халық түсінбей жатқаны сөйін, бұл қазір бүгінгі заңның талабына сай келмейді. Бұл енді болашақтың 3-4 жылдан кейін кезінде айтқан, 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін оны қолынан тастамай жүретін болады ақыл сұңқар болсын ата жолын зерттеушілер деп. Біз соған келе жатырмыз, сондықтан біз мына үнді ұзақ тыңдайтын қабілетті меңгерушіні ол да тазалық керек, ол да бір не керек. Сондықтан мен сенің мына айтқаныңа қосыламын. Олан кейбіреулер енді жаңағы абай атамыздың айтшы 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 дейді да, ол қанша тыңдап оның бәрін ішіне сыйғыза алмайды, адамдардың ішін тарылып кеткен. Сөзіңізді қайта қайта тыңдау керек сіңіру үшін. Сыйғыза алмайды, содан кейін 30 минуттан тыңдауға мүмкіндік жоқ. Сол 10-15 минуттың өзіне қарсылық оянып ана боқтап жатқандар тұр ғой, анау не бұл қаяқтағы деп. Сол кішкентай нәрсенің өзін сыйғыза алмай жатыр. Қазір соны сенің қайта, мен енді ойлайтыным, мен қайта сен көп сұрақтар қойылмай жатыр. Неге терең сұрақ қойылмайды? Мына аруақ, мынау тұрған өмір тылсым деген бұл жатқан үлкен бір теңіз ғой. Соны бір халыққа мен баяндасам шешіліп дедім, сөйтсем оның дұрыс емес екен, ол қате, өйткені біз оған әлі дайын емес екен. Қайта сенің осы өзің қамшалып тазарып, сол сен деңгейіңменен өзің көтеруіңе жетелеп кеткені осы дұрыс екен негізі. Ал кім терең оқығы келсе, терең білгісі келеді, тұр ғой сайтта, тұр кітап, тұр енді айтпақшы жазып жатыр, кітаптарын қайдан алуға болады, көмектесейік деген сияқты. Кітапты енді кітап ол қаражат мәселесі болды, әйтпесе қазір 15 кітаптың негізінде жазылып тұр ғой. Бұрын 4 кітап шығарған, мен кітап шығарған. Қазір сайттан оқымаса, біз кітап шығарудың мына заманда қиын оның бәрін. Оған қаражат керек. Оған демеуші болатын, оны қаражатты, оған түсінетіндей әлі оған келген жоқ.
енді өзіміздің бір әйтеуір біреулермен жинастырып шығаратын болып, мына қазір зікір туралы мынау өлең, Абайдың өлеңін. Абайдың өлеңі көп шығарылмайды ғой. Соны 94-94-тен бөліп 282 өлең. Қазір біз 240 мыңға жеттік. Соның енді алғашқы 94-ін мына Ерлан қазір баспаға дайындап жатыр. Құдай қаласа 1-7-10 күн ішінде ол шығып қалады. Ол енді онда бүкіл мына адамның көретін түстерімен, мінезіменен және Абайды шәкәрім тану айналып келгенде. Сол арқылы адам осы замандағы біздің өзіміз қылықтарымыз, жан дегеніне, рух дегеніне осының барлық мағлұмат сол кішкентай сол өлімдердің ішіне сыйғыздырды. Оны енді мен өзім ойлап жазған жоқым. Оны бұна Құраннан жалғану, ана аққуымыз зікірге қатыстыру арқылы соны ой алып отыр, сол ойды әрі қарай дамытып, өсіп бір жылдан бері жазылып шықты енді. Соны енді Құдай қаласа жариялаймыз, таратамыз. Ал енді қалған кітаптарды тарату, оған да уақыт келді шығаратын, бірақ енді оның қаражат жағы болса біз дайынбыз. Бір 7-8 кітапты бірінен соң бірін шығарып жіберуге болады да қазір. Тіптен егер де ол көмектесемін баспаға сондай десем, мынандай алдында мен мына жердің түйе екенін бір екінші ақиқат бастауы шығарған. Сол кезде жердің түйе екенін, жердің айналмайтынын, айдың тербелетінін, осылардың бәрін қазір біз шығаратын болсақ, бұл әлемге бір үлкен бір қызығушылық тудырар еді да. Неге бұлай жазылған деп. Айналып келгенде Құранда солай тұр ғой. А енді Құранда оны аятпен бекітетін болса, мысалы ислам әлемі оны қолдайды. Рас, Құранда осылай жазылып тұрған. Ай деген қураған құрманың бұтақтары бойынша жүретін Құранда жазылған. Оны арабтар да мойындайды. Осындай бір үлкен бір ғалым ғылымдық тұрды, біз мына үлкен пікір талас тудыруға мүмкіндік бар да. Күннің екеу екенін оны пайғамбарымыз айтып кеткен. Күн екеу. Күн және ол ешқайдан жерден қуаталады. Ғарша деген. Жердің астында 11 бұрышты призма, пирамида бар. Сол тербеліп тұрады бейт. Соныменен күн шығады, күн бататыны. Оның бәрі тұр, осы енді жаратылыстың құпиялары ғой. Айдың өзінің тоқтайтын жерлері бар. Осы құпияларды ашу міне қазір қазақтың маңдайына беріп тұр, бірақ енді біз өзіміз кей жағында осы маңдай аштан сор маңдайымыз көбейіп тұр да, осы жағы қиындау болып тұр. Аға, енді мен ата жолдықтарға мына айтып кетейін, жаңалық болсын бір жағынан қуаныш жаңалық па деп ойлаймын. Өткені мен ойлағанмын ғой, мен жазға шейін жұмыс іздемеймін, осылай жүре беремін, осы ата жолын етіп өзім таксовать етіп ақша таба аламын, әйтеуір Құдайға шүкір. Сіз де көмектесіп жатырсыз мына садақадан, өте рахмет үлкен. Бірақ мен қайта қайта бір жерге жұмысқа шақырып қоймады. Ол деген Қазақ концерт екен. Қазақ концертке келшейші аға, не істеп жүрсіз, келіңіз бізге деп. Сосын мен қайда қайда шақырғасын, шақырғанға бармағасын, шақыруға зар боласың дейді ғой. Сон бардым жұмысына, бірден құжаттарым бәрі дұрысталып кетіп жұмысқа кіріп кеттім. Сонда қазір істеп жатырмын. А, құтты болсын. Иә, енді жалақасы аз болса да әйтеуір деген жұмыс қой. Иә, бірақ ыңғайлы. Бүгін кешке мысалы концерт, кешке шейін біраз жұмысты тындырып тастадым, сізге келіп отырмын, мен жазып отырмын да. Оның да бір сыры бар ғой деп ойлаймын, онда жатқан. Өйткені онда деген жаңағы министр келіп тұрады күнде. Сол министрға жолған ба деген ойым бар. Енді шет жағасын айтып кеттім, бәрін ашып айтпай ақ қояйын. Негізі дегенім, сондай бір жаңалықтар болып жатыр өзімде. Дұрыс, жақсы. Әрбір қадамды өзі жақсылыққа қараған қадам оны жаман деуге болмайды. Қадамың енді ол құтты болсын, бірақ енді айналып келгенде қазір ата жолының осы болып жатқан жағдайды ол бір министр де елбасымыз өзі де шеше алмайды. Шешілмейді бұл бұлын. Енді бір шамалы жақсылыққа қарай, ал қадам басылатын. Бұны біз халық, мен осыны бүгінде осы өлеңмен жаздырып бұны салып қойым. Мына жалпы ел билік деген ол ненің, Алланың көлеңкесі. Елбасы. Ол қалай көлеңкесі? Ол халықтың ниетінің. Халық деген Алланың бір, Алла Тағаланың бір есімі ғой. Алла Тағаланың көркем есімі халық деген. Халық қандай болса, ел билік сондай болады. Біздің қазір ел биліктің осындай жемқор болып жатқаны, бізде халықтың өзінде қазір қанағат жоқ, шүкір жоқ. Осының соғыны осылай қылып бізге ел билікті сынақ қылып отыр. Егер де біз халық қазір мен пәлен бір осы келіп ол түзейді деген, мен ел билік ауыз түзейді деген осының бәрі бос әңгіме. Бұл түзелмейді оның. Өйткені неге? Оның осы қандай ел билеуші болсын, қандай бірнесін, оның шығатынның ортасы осы халық қой, біздің арамыздан шығады. Ертең біздің баламыз, ертең сол біздің ұрпақтарымыз, біздің немереміз осы бәрі айтқанда ертең ел билеуші болады, ертең ақын жазушы болады, басқа болады, бәрі айналып келгенде өзімізден шығады да.
Біз халық соның несі ошағымыз, соның біз халық өзімізді өзіміз демейміз. Біз ешқашанда ел бірлік түзеп, халық түзеу деген болмайды. Яғни ашылық көпшіліктен ол, қаулар ел бірлік деген халықтың олар құлы қызметшісі болу керек мінекей. Сол үшін ел бірлік. Біз осы заманға келу үшін әлде де біздің алдымызда біраз кедергілер. Енді мұны қазір көбісі түсінбейді, жоқ, біз аламызда дүниеменен керемет осындай мұнайы бар, басқасы бар, байлықпен. Енді ертең сынақтар басталады. Мұнайдың көздері жабылады көп жерлерінен. Ол тұтыну көздері жабылады. Енді мына Қытай күйет тұтынатын, ертең Қытайда үлкен сынақтар жер сілкінісі бастайды. Қытай тұтыну доғарады мына. Оның бәрі енді Қытайдан өндіріс доғарғаннан кейін бұл үлкен әлемдік экономикаға да әсер береді. Екінші жағынан бұл жерде енді мына азықтың құны артады. Әлемді аштық жайлайды мінекей. Су болмайды. Осындай біз әлемдік дағдарысқа енді ғана кірдік мінекей. Бұндай жағдайда не қаншама жерді беріп қойған Алла тағала, жердің байлығы қазақта бар. Біз тек қана осы қазақ халқы әлемге жол көрсете аламыз. Қазақ халқында да тыныштық, қазақ халқында тоқшылық, қазақ халқында осындай жақсылық болады. Ол үшін не істейміз? Біз ата дәстүріне келуіміз керек. Халықтың бәрі сол құлайшыл болу керек. Мейлі қандай жағдай болсын, ал болмаса бізде кәне көп осы қазір енді оба сияқты індет болып мынау ауыса береді, қазір қиындықтың бәрі түсіп жатыр. Егер де байлықпенен жақсы болатын болсам, сол елбасымыз да айтты, мен қаншама миллиардердің бәрін зерттедім, біреуі де осы бақыттымын деп айтпаған деп. Қаншама миллиардердің бәрін, осы байлардың бәрін қараңдаршы, қайсы бақытты екен? Сол көп ақша жинаған біреу өзін бақыттымын айта алмайды да. Бақыты кім ол? Ауылда қарапайым шаруаларда тұрды бақыты. Отбасы бар, бала шағасы бар, әйтеуір бір-біріне деген мейірімділік бар, туысқаншылық бар. Кімде мейірімділік, туысқаншылық бар жерде ғана бақыт болады ғой. Ал енді бір-бірімен ақшамен есептесіп кәдімгі бір-бірін қарауылдап отырғаннан дүниенің ортасында одан бақыт болмайды. Біз бақытты дегеннің не екенін әуелі түсініп алуымыз керек. Бақыт деген ол жанда тұр мінекей. Біз жанды көбейтіп қуат қосып, біз осы болашаққа ұрпағымызды, соған ұрпағымыздың болашақта біздің осы ісімізді жалғастыратын болса, сонда ғана өзіміз бақытты сезінеміз. Ал болмаса анау ұрпақтарымыз түрі анау көшеде жүрген, бірін бірін өлтіріп жатқан анау сол көше деген жинақорлық отырған, мектептің өзіне деген кәні балаң жетектеп жібересің, қорқыныш. Мұндай қорқыныш бар жерде халық ол бақытты болмайды. Мейлі ол байлық көбейген сайын осы нәрсе көбейе береді мінекей, қарау көбейе береді. Сондықтан байлық та керек, бірақ сол байлықты берекетпен тұратын бізге бірінші иман керек та. Иман болмағаннан кейін ол байлықтың берекеті болмайды мінекей. Осыны түсіну керек. Сондықтан бұны қазіргі қандай жағдайда болсын елдің арасынан шыққан азаматтар бар, қалталы азаматтар, дәулетті азаматтар, осылардың бәрі енді шынында осы қайда барамыз деп ойланатындай, осы біздің ата дәстүріміз келетіндей, халық енді өзінің ата дәстүрінің осы үш байлығын сұрайтын уақыт болды да. Бірінші денсаулық, екінші ақжаулық, үшінші мынау онсаулық. Онсаулық дегеніміз жаңа біз айтып отырған сопылық мінекей. Сопылық, онсаулық, байлық арқылы біз бүкіл әлемді осы қазақ халқына тағзым қылдыра аламыз мінекей. Осы онсаулық байлық алқаны. Тағзым қылдырмасақ та өзіміз бақытты болайық. Иә, онсаулықты, онсаулық не? Ол жанмен байланысты. Оны Шәкәрім атамыз айтқан. Тоғыз қатын дейді, толғатып бір толған дейді. Тоғызы сол бір балаға киім пішкен дейді. Сол оныншы ғой енді. Тоғыз қатын, тоғыз жан толғатып оныншы мына енді пайда болды. Жаңа қиса өмірге келді, көрдің бе? Тоғыз қатын. Сол ұрықты сонда адам мінекей жанға киім беруге. Әйел адам жанға киім беруші, еркек адам ұрыққа киім беруші мінекей. Осы ал барлық нәрсе айнып келген ұрыққа бағынады.